Так, Альфа-банкте IBM білу үшін мені картаға кіресіздер. Карточка, сәлеметсіздер, ұмытып кеттім, кешіріп қойыңыздар, амандасып басам. Так, картаның үстіне басасыздар. Одан кейін міне карточный счет IBM деген бар жалпы. Енді нағыз бұл түсініксіз болса, немесе интернет банкинг жоқ болса, міне WhatsApp арқылы жазуға болады. Так, сайты бұл. Және қазір колл-центр WhatsApp-ны жазуға болады. Мысалы, өз банкомат карточкаңыздың алдыңғы цифрасын жазасыздар. Міне, мына жақта WhatsApp екен. Және қысқа нөмірге де звондауға болады. Кез келген нөмірге звондасаңыз тегін. Және әлеуметтік желілері де бар. Міне, Альфа Банк KZ дейді. Осыған жазасыздар. Міне, как узнать свой... Не, осы жерде де инструкцияда көрсетілген негізінде. Яғни, не болмаса, онда осылай жазасыздар. Здравствуйте, как узнать... Не знаю, орысша, қазақша да жаза беріңіздер. Свой IBN, так, сосын номер карты деп жазасыздар. Так, осылай. Егер ана звондамағанына көтермей атса, WhatsApp-ына жазбай атса, әлеуметтік желілеріне жаза беріңіздер. Иә, видеоның астына тастап кетемін осы инстаграмын. Енді WhatsApp-ын сіздер көрдіңіздер. Так, басқа да видеоларында қарап шығыңыздар. Соның ішінде Фортебанктың IBN-ын білетін, Каспиден өз IBN-ын білуге болады, қалай білуге болатынын. Және 42.500 теңге менде де бар, көруге болады. Біліп жүрегімге жазыламыз, лайк басамыз, осы қосына қызыл болып тұрса, тек қана подписаться басыңыз осы видеоның астына, болды.